Мұқаш ағай, сізге арнап өлең шығардым. Мұқаш сахнада бомжаратка, жақындама. Не ғой, Бекзат, бұл менің Балдәурендегі өлеңім ғой жалпы. Оны сен қалай мен шығардым деп отырсың бұл жерде? Прикол ғой, ағай, прикол. Прикол деген ол олай болмайды, Бекзат. Жалпы мынау вообще прикол емес. Да, өзіңіз бір прикол айтып жіберсеңізші. Д корпусында менде Бекзат деген бала демалған ғой. Сонымен «Ойбай, ағай, носкиім жоқ, носкиім жоқ», – дейді да. Ол қарамаған ғой аяғына носки тұрғанын. Нағылсашы, бұл нашар прикол екен ше. Жерден бұл прикол емес қой, бұл жиза ғой, басынан өткен нәрсе ғой бұл сенің, Бекзат. Ей, не болса да.